Армысыз құрметті көрермен, эфирде ашық әңгіме бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Жұмачанин атындағы Академиялық қазақ драма театрының әдебиет бөлімінің меңгерушісі драматург Сая Қасымбек ханым. Саламатсыз ба, Сая ханым, бүгінгі біздің студияға қош келдіңіз. Уақытыңызды бөліп тауып келіп жатқаныңызға сізге көп алғысымызды айтамыз. Қош көрдік. Енді бағдарламаның ең бірінші басында бізде бүгінгі тақырып мына рухани жаңғыру бағдарламасы, ол бізде қазіргі жүріп жатқан, осыған байланысты сұрақты бастап кетсем. Жалпы рухани жаңғыру бағдарламасы қазіргі таңда бізге не береді? Сізде мысалы мына театр Жұмачанин атындағы қазақ драма театры қандай істер атқарып жатсыздар? Бұл жерде сізден маған екі сұрақ қойылып отыр. Бірінші, рухани жаңғыру бізге жалпы не береді? Бұл рухани жаңғыру негізі тоқтамау керек еді әу бастан. Бірақ біздің өзіміздің тарихымыз кедірлі бұдырлы, ойлы қырлы, соқпақты соқпақсы жерлермен жүрді ғой. Сондықтан біз көнемізден айырылып, жолымыздан жаңылып қалған кезіміз бар. Арадағы сан алуан пәрменді күштердің есебінен. Енді мынау тәуелсіздігімізді қолға алып, есімізді жиып, етегімізді жауып жатқан кезімізде өткен бабалар жол қандай еді? Қазақ ұлты өзі рухы қандай еді, оның өткен жолы қандай еді, оның тарихында қандай кезеңдер болды, біздің жалпы мәдениетіміздің өркениетіміз қандай деңгейде болды, біз соны қаншалықты білеміз деген сұрақтан туындаған бұл рухани жаңғыру ғой. Біз қазір әсіресе мына өнер мен мәдениет саласында мынау нақтылы экономика, медицина бәрінде керек қой әрине, бірақ дегенмен де мәдениет пен өнер саласындағы рухани жаңғырудың алатын орны ерекше. Себебі біз көне тарихымыздың тамырын қайтадан тауып, соған нәр жіберіп жатырмыз. Мысалы қараңызшы, біздің өзі жалпы бізде театр өнер, өнердің арасындағы ең кенже өнер. Мынау 20-шы ғасырдың басында, сонау 27-ші жылы мына қасымыздағы Ақмешіт дейміз, ол кезде қазіргі Қызылордада Жұмачанин атамыз біздің театрымыздың атын иеленіп отырған тұңғыш режиссер, қазақтың тұңғыш халық әртісі Жұмачанин ашқан болатын. Сондай дара тұлғаның есімін театрымыз иеленіп отырғанына біз әрине қуаныштымыз, және соның атына кір келтірмеуге тырысамыз шығармашылық түрде. Енді осы содан бері мына биыл біздің алғашқы ашылғаннан бері ғасырға таман уақыт болып қалғанымен біздің театрымыз мына оңтүстік өңірінде сонау 1934 жылы осы Қазақстанның әсіресе мына шығыс, батыс, солтүстік шығыс жағымызда аштықтан, жұттан халық қынадай қырылып жатқан кезде осы оңтүстікте біздің театрымыз ашылды. Өзі қарап тұрсаң, әрбір саясатта таразының екі басы бар ғой. Бір басында халқымыз қынадай қырылып жатса, екінші басында өнер ошақтары ашылып жатты. Осы Шымкент қаласында алғаш қазақ, өзбек және орыс тұрпалар ашылды. Бірдей 34-ші жылы. Сонда алғаш ашылған кезде әрине театр өте қиын болды, кәсіби мамандар болмады дегенде, бірақ соған қарамастан биылғы жылы біз өзіміздің 86-шы пердемізді аштық, маусымымызды. Бізде маусым бойынша есептелінеді ғой. Осы жылдар арасында біздің Шанин театрымыз негізі өнердің біз рухани жаңғыруымыз шамалы былай жабығып қалды, шамалы тосырқап қалды, сәл ұмытылып қалды дегенімізбен біздер өнер саласындағылар осы рухани жаңғырудың жолымен жүріп отырды. Өйткені қай кезеңде болмасын, сол әрбір кезеңнің этапқа байланысты саяси келбеті, қоғамдық айнасы пайда болады. Ол театрдың сол көрерменге ұсынатын дүниесі арқылы қоғам айнасы шығады. Мысалы, соны кеңес үкіметі кезінде жаңағы әйелдер теңдігі, бәйбішемен тоқал деген сияқты ақырыптар шықты ғой, бейімбет мәлімдегі жан жақты. Ал енді соған байланысты ал уа, мысал Мұхтар өзіп жазды, қыз теңдігі бостандығы деген сияқты. Ал енді қазір тәуелсіздігіміз қолымызға тигелі бер, біз көне тарихымыз, мысал Абылай хандарымыз қандай болды, біздің көне билеріміз, мысал Төле биіміз, Қарлығаш би, Төле би, мысалық бұл Төле билердің кезінде бұларды бізге айттырған жоқ қой. Өйткені олар қазақтың 300 басын біріктірген үш би болатын.
соны іште төбеби болатын. Сонда біз төлеби дегенді, мәселен ке мен мектепті оқыған кезімде, біз мектепті оқып жүрген кезімізде мектептің бағдарламасында болмайтын бұл. Өйткені, демек сол кезде біздің білуімізге болмайтын бұнда тарихымызды. Қарап отырсақ, төлеби тек қана ол шешен ғана емес, ол қол бастаған батыр. Ел бірлігін ойлаған, өзінің бауыр еті баласын жаңағы аманатқа берген. Ол бауыр еті баласын аманатқа беру деген, ол халық үшін, халықтың тарих, тағдыр үшін, ол екінің бірін қолына келетін мәрттігіміз. Міне осындай тарихымызға, біз оралуымызға қазір оны ашық айта білуімізге осы біздің тәуелсіздік марқасында қол жетіп отыр. Енді біздің театрымызда, репертуарымызда сол жаңағы бір бүйірінде айдаһардай аузынан жалматқан Қытай желкесінде күжіреген орыс отырғанда осы екі елдің ортасында аз ғана тақиядағы тардай ғана қазақты аман алып шыққан өте биік деңгейдегі саясаткер Абылай хан жайлы біздің мысалы бізде Абылай хан деген Рамазан Дузан Думан бауырымыздың драмасы бар, тарихи драмасы. Бүгін мысалы, бүгін біздің театрымыз шығармашылық топ Атырау қаласында өтетін Рахымжан Отарбаевтың марқұм ағамыздың дүниеден өткеніне бір жыл толып отыр. Театр фестивалі өтіп жатыр. Рахымжан Отарбаев атындағы. Соған біздің шығармашылық топ бүгін жолға аттанып бара жатыр. Сол фестивальға осы Рахымжан ағамыздың бас деп аталатын драмасын алып кетіп бара жатыр. Құдай қаласа, тағымызды қысып отырмыз. Жүлделі орын алып келсін деп тілек тілеп отырмыз Құдайдан. Бұл бас деген драмасында біздің кезінде Ресей ақпатшасы мен жаңағы аттың жалында түйенің қолында жүріп, қонышынан қан кешіп жүріп, жаңағы найзасы қолынан түспей, ерін басына жастанып жатқан ақын Махамбет батыр туралы бұл пьеса. Осы Махамбеттің бас сүйегін антрополог зерттейді көрін қазып алды. Махамбет Өтемісұлы. Өтемісұлы. Махамбеттің басы екен анықтайды бас сүйегін. Енді сосын ол шетелге кету керек болады. Сосын жаңағы бас сүйегін өткізіп кету керек қой антрополог. Соны алып келмей ма? Мынаны басты қабылдамаңдаршы, мен әкімшілікке жетек, мен біттім бұны, зерттеп қойдым. Енді апарып көмейсіңдер ма, әлі бір жігі музейге қойсаңдар ма, өздерің білесіңдер деп. Мен сонда сол жаңағы егеулі найза қол қалмай, еңкеуде еңкеу жер шалмай деп жүрген Махамбет Өтемісұлымыздың басы, енді бұл енді былайша айтқанда, енді бұл аңыз бен ақиқат ұштасып жатқан дүние ғой, енді бұның астында әлгі подтексті нәрселер бар. Сол басы, бас сүйегін қоятын жер табылмай қалады ғой әкімшіліктерден. Міне сонда жаңағы саясат пен құндылықтың арасындағы мәңгілік таразының екі басы түсетін жайында осы дүние. Бұл да біздің рухани жаңғыруымыз. Жаңағы сондай кезінде сұраусыз кеткен Махамбет Өтемісұлы мысалы кезінде бізге бүлікшіл деп таныстырды. Баяғы көнеде кеңес өкіметі кезінде Махамбет Өтемісұлы бүлікшіл дейтін тұғын. Мысалы мынау Сырым Датовтарды мысалы, мынау кімді қазақтың соңғы ханы Қасым ханды ол бүлікшіл деп бізге оның тіптен тарихта аты жоқ тұғын мысалы. Мәселен ке, оның басын шауып сол Петербурға апарған ғой, сыйға патшаға. Міне көрдіңіз бе, осындай тарихымыздың тірлігі біздің кешегіміз қандай еді, біз бүгін қандаймыз, ертең болашақ ұрпаққа қандай біз өнеге болатын іс қалдырамыз. Ата бабамыздан жеткен өнегені, тағылымды дүниені біз жеткізе аламыз ба? Міне осы сұрақ маңайында театрдың әрине етіп жатқан еңбегі ерен. Және ол тарихи дүниемен қоса біз қоғам болғаннан кейін әрбір кезеңге байланысты қоғамның өзінің сұранысы, оның ғұрпы, өмір сүру ғұрпы, тіршілік ғұрпы өзгеріске ұшырап отырады ғой. Міне қазіргі кезеңде сіздер білесіз, бүкіл әлемде тек қана Қазақстанда емес, жалпы адамзатқа үлкен бір індет келді. Ол жаңағы атом бомбасын жармай ақ адамзатты жоқ қылатындай індет, ол нашақорлық. Міне осы нашақорлық жайында бізде бірнеше дүниелер бар, қойылымдар бар.
соңғысы былтыр осы көктемде, осы 2019 көктемде қойған осы Отарбаев ағамыздың Шырмақ деп аталатын дүниесі. Оған дейін де бізде Қасірет қақпаны деген сияқты марқұм өмірден өткен Қойбағаров ағамыздың осы дүниелер болатын еді. Демек қарап отырсаңыз, бізде тіптен балаларға ертегі қосады. Мысалы, ол патшаның, кім патша деген бізде мысалы ертегі бар. Балаларға Айжан апамыздың сол ертегінің өзінде де жаңағы орманда тұратын аңдар, мына орман біздің үйіміз, кімде кім қоқыс тастаса соны жазалау керек дейді. Рас қой, мына орман мысалы біздің үй, қоғам, біздің ортамыз, көше, мысалы көшеге тіптен қоқыс тастамаудың өзі мәдениет. Өткен ол қоқыспен сен жүресің, балаң жүреді, атаның өтеді сол жолмен. Жалпы адамдар өтеді, ана мусордың мысалы қоқысын жатқаны ол балаға кішкентай нәрестеге қалай әсер етеді? Сол сомен тәрбиеленеді ғой ол. Қоқыс тастап көшеге лақтырып кетіп бара жатқан баланың адамның қарекетінен. Міне осындай өнегелік тіптен ертегімізге шейін өнегелі дүниелер қоямыз. Сондықтан да театрдың, жалпы біздің Шанин театрының рухани жаңғыруға үлесі өз деңгейінде деп ойлаймын. Рухани жаңғыруға үлесі бар, және біздің Абай атамыздың 175 жылдығы биыл болып жатыр. Соған байланысты сіздер өткенде қойылым қойдыңыздар. Маусым ашылуы болды, 86 маусым ашылуын Абай атамыздың жаңғыруға келісінде жарағайын пьесасын ашсыңыздар. Сол кезде мен өзімде барып куә болғанмын. Бұның өзі де рухани жаңғыру бағдарламасының бір бөлігі ғой, соған байланысты да? Әрине, әрине. Ал енді мына қазір жаңағы сөзіңізден байқап отырмын, біздің мына 70 жыл жаңағы совет үкіметінің қарамағында болған кезде бізде өнер жағынан жаңғыру болды, ал басқа саладан болған жоқ сияқты. Жоқ, неге олай деп айтуға болмас? Мысалы осы кеңес үкіметі кезінде есіңізде болса, қазіргідей төлемақылы оқу орны болған жоқ қой, бәрі тегін болды. Ол кезде небір Қаныш Сәтбаевтарымыз, мысалы Әлкей Марғұландарымыз, мысалы біздің сол кездегі небір ғалымдар шықты ғой. Оның бәрін жоққа санауға болмайды. Ол жаңағы айтып отырмын ғой, кеңес өкіметін бір қолымен беріп отырып, бір қолымен жанымызды алып отырды. Мысалы, сонау 37 жылдары біздің марқасқаларымызды жаңа комбайнмен орғандай орып кетіп отырған, орып кеткені ол әрине үлкен қасірет. Екінші жағынан тегін білім беру арқылы бізде көптеген ғалымдар шығарды. Әлемдік деңгейдегі ғалымдар шығарды. Мысалы, оның бәрін жоққа шығарсақ болмайды. Тіптен сол біздің егер де сол кеңес өкіметінің қолдауы болмаса, бізде театр ашылар ма еді? Ашылар еді әрине, әйтеуір уақыт келгенде. Бірақ дәл сол 34-ші жылы ашылар ма еді? Ол да мысалы театр бізге сол енді былайша бәрін бірдей жоққа шығаруға болмайды. Бұл кеңес өкіметінің сол кездегі саясаты арқылы театрлар жаппай ашылды Қазақстанда. Мысалы қазір бүгінгі таңда 56 мемлекеттік театр бар. Бұның бәрі сол кеңес өкіметі кезінде ашылған театрлар. Қолдаулар көп болған екен. Әрине, бізде мысалы өзіміздің Бибігүл Төлегеновамыз, Роза Бағланова апаларымыз мысалы, олардың бәрі сол кезде кеңес өкіметінің ең бір маңдай алды әншілері, әртістері болды ғой. Шәкен Айман мысалы Қазақ фильмді ашты. Шәкен Айман сол үлкен қолдаулар көрді. Өнерде әрине қолдау өте мықты болды ол кезде. Академиялық. Мысалы, сол Шанин 36 жылы мына бүгінгі Абай атындағы опера және балет театрына шыққан. Келесі жылы 37-ші келесі бір жылдан кейін атылып кетті. Бірақ ол ашып үлгерді. Ол қазіргі мынау Мұхтар Әуезовтің атын алып отырған театрды ашты. Және Абай опера театрына ашты. Алматы қаласында. Алматы қала. Ол театр жағына Әуезов Ақмешіт ашты ғой, бірақ кейін мынау Верный қаласының атын өшіріп Алматы қаласы болу керек. Алматы қаласы біз мегаполистің статусына лайықты халқы болу керек, мәдениеті болу керек деген сияқты. Сол Алматы біздің астанамыз болғандықтан көшкендіктен сол жаққа театрды алып барды ғой. Сол кезде Қазақ драма театры болып, кейін Әуезовтің атына алынды. Бірақ негізінен ол театр атын алуға Жұмат Шанин лайық еді. Өткен сол оның негізін қалаушы. Тұңғыш негізін қалаған Жұмат Шанин. Бірақ сондай адамның аты біздің театрымызға нәсіп болғаны мен қуанамын әрине. Қазіргі таңда бізде 2019 жыл жастар жылы деп аталды. Театрда өзіміз білеміз, жастар көптеп жұмыс істейді. Ал қазір сол жастар үшін рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қандай істер атқарылып жатыр?
Әлде қандай көмектер болып жатыр? Өнер саласында. Біздің енді жалпы өнерге жауап бермей, бірақ біздің Жұмат Шайын театрында біздің театрымыз мынау қаламыздағы Әуезов атындағы университетпен тығыз байланысты. Сол жерде өнер факультеті барын білесіз. Олардың студенттері біздің практикалық сабақтарын біздің театрымызда өтеді. Бізде мысалы Қалтөре Жұмақұлов сияқты мықты сценограф ағамыз бізде жұмыс істейді, бас суретші болып сол кісіден тәлім алады. Және Қазақстандағы қазір нөмір бірінші деп айтсам жаңылмаймын, артық айтқаным емес, гримші суретші бізде Фая апайымыз Бейсенкүл Әлжанова ханым бар, сол кісіден келіп сабақ тәлім алады. Олар тікелей біз аптасына екі рет үш рет сол студенттер бізде келіп сабақ алады, тәлім алады. Ол практикалық негізде тәжірибелік сабақтардан өтеді. Және осы Әуезов театрының 2-ші, 3-ші, 4-ші курстар студенттерден құралған біздің театрымыздың тікелей қамқорлығымен, және осы қалада бір атын ұмыттым, бір мықты бизнесмен жігіт бар, сол жігіт қаржылай көмек көрсету арқылы біз алаңымыз, сахнамызды ұсынамыз, тегін береміз. Және олардың дайындалуына аудитория береміз, мүмкіндік жасаймыз, сахна бөлісеміз. Жастар театры бар. Осы жақын арада, жуық арада сіздер олардың Құдайға хат деген екінші қойылым болайын деп жатыр. Ол соны қала көрерменін тамашалайды. Бұның бәрі сол жастарға, жастар жылын қолдау ғой. Біз осы жастар жылына деп аталған кезде осы жастар театрының ашылуына біздің театрдың басшылығы тікелей пәрмен етті. Шанин театрының әртістері шетелде өнер көрсетті ме? Шанинның әртістері түгіл, әлі біздің мына орталық театрлардағы жас әртістерді әлі шетелге шыға алмай жатыр ғой, қарық қылып, өйткені ол нарық деген мәселе бар ғой. Бірақ өзіміздің деңгейімізде мынау халықаралық фестивальдарға жан жаққа шығып келіп жатады. Әрине бізде қазір біздің театрымызда өте бір дарынды, талантты жас актерлар бар. Олар өздерін дәлелдеп те жүр. Және олар өзінің әрбір қойылымда әрқайсысы өзінің қабілеттілігіне, талантына орай рөл иемденіп жүр. Дәл осы сіздердің театрдағы әртістерін, жас әртістерге қандай жәрдем болып жатыр мемлекет тарапынан, әлде театрдың тарапынан? Театр тарапынан көрсетілетін жалғыз ғана көмек ол оған мықты рөлдерден беру. Сахнада аяққа кедергі болмау, аяқтан шалмау, сахнада жаңағы емін-еркін рөл ойнауына мүмкіндік жасау. Ол жасалым жатыр. Ал енді екінші тек қана жастар емес, мынау салихалы болып қалған әртістеріміздің де басында бар үлкен бір тауқымет, ол пәтер мәселесі. Енді әрине мынау келген жас әртістерді мынау қалалық, мынау бұрынғы филармонияның қасындағы облыстық жатақхана бар еді. Өнер, театр жалпы өнердің әртістеріне, әншілеріне арналған сол жерде тұратын еді. Енді қазір енді ол облысқа көшейін деп жатыр, жабылайын деп жатыр, ары қарай ол қалдыр қалай болады, енді бір Құдайдың қолында. Негізінен бізге үкімет тарапынан, оны әкімшілік тарапынан жалғыз ғана қолдау, ол бізге сол әртістерімізге тұрғын үй жақ. Өйткені жақсы әртіс, талантты әртіс тұрақтап қалу үшін оның бабы болу керек. Тіршілікті тұрмыс билейді. Өліп талып, неяқтан түн қатып келген кезде үйінде жылы ұяда үйі болмаса, адамда күй бола ма екен. Және тағы бір үлкен бірде бір туындап отырған мәселе, ол бізге кәсіби режиссердің, қоюшы режиссердің тұрақтамауы. Себебі кәсіби шеберлер, режиссерлер, олар бұл жаққа басқа жақтан келу керек, оларға да сол кейін кезде тұратын тұрғын үй керек. Жағдай жасау керек. Сол тек қана тұрғын үйге келгенде тіреліп қалады, қалған жағдайдың бәрі театрда бар. Айлықтары жақсы, оларда жаңа шеберлік үшін деген 50%-ға шейін айлық қосылады. Мәселен кей, енді тағы да жаңа жылдан бастап министріміз біздің тіптен жақсы деңгейге көтеріп отыр ғой жалақы көлемін. Сондықтан жалақы мәселесінен оларда енді былайша проблема болмайды деп ойлаймын. Жалғыз ғана сол тұрғын үй мәселесі болмаса, бізде рухани жаңғыруды 100% деп айтсам артық болмайды, өйткені оған көрермендердің бар көріп жатқан дүниелер көп. Жалпы сіздің ойыңызша рухани жаңғыру қазіргі таңда бізде өз деңгейінде жүргізіліп жатыр ғой? Біздің театрда. Театрда. Басқа жақта айта алмаймын. Басқа сала бойынша қалай ойлайсыз? Басқа саланы айта аласыз ба? Жалпы сырт көзбен. Басқа сала, мысалы, білім саласын, мысалы, мен айтуға
мынау мектепке ата-анасы барып жатқандардың жанайқайын естіп жүрген, көріп жүрген қоғамдық азамат ретінде айтуыма болатын шығар, мына кітаптардың сапасыздығы. Кітаптағы берілген тақырыптардың, әріптердің қателіктері, ана адамның өрескел қателіктері, өрескел тақырыптар. Бұның бәрі мынау сауатсыздығы оқулықтардың, соңғы жылдардағы шығып жатқан оқулықтардың сауатсыздығы. Ата-аналар бүйтіп көрсетіп, оқып ойбайлап жатады, мына ғаламторға кіре қалсаңыз, әлеуметтік желілерге кіре қалсаңыз. Бұл, меніңше, біздің осы рухани жаңғыруымызға қайдамау қандай екенін, олар келе ме, келбеді келмей ме. Бейшара мұғалімдерде еш кінә жоқ. Өліп талып жұмыс істейді, бала шағасын ұмытып жұмыс істейді. Мен негізі мұғалімдердің алдында, ана орыстар айтады ғой, снимаю шляпу деп. Сондай оларға ризамын, олар өз баласын ұмытып, өзгенің баласы үшін шырылдап жүрген бір мұғалім. Тіптен мектептен үйіне жеткенше, әлігі чат дегенді ашып қойды ата-аналардың. Өзім талаймын, көпшілік көлігінде жүрген кезде мұғалімдерді шырқырап, балаңыз үйіңізге барды ма, қызыңызды көрдіңіз ба деп жатады. Сосын мен сұраймын, неге сендер бүйтесіздер сіздер? Сосын ойбай, мен ата-аналарым чатқа, әр бала үйіне кіргенше менде жан қалмайды дейді. Жақында ғана осы бір мұғалима. Өзі қасына баласын ертіп кетіп бара жатыр кішкентай оқушы баласын. Демек олар 100 емес 200%-ға жұмыс істеп жатыр. Бірақ кітап шығарып отқанына білмеймін, кітапқа қарайтын қайсысы екенін білім министрлігінде. Сол кітап бізді былайша тіптен қорлап жатыр сол көп жағдайда. Мен осыны қарап отырып ойлаймын, бізді мысалы қатты қадағалайды. Сәл бір қойылымыз сәл тұяғы қисайса, ойбайлап-байбайлап бізге жаңағы бастық көп көрімен талап тастайды. Телевидение айтып тастайды, газет жазып талап тастайды. Ай, неге осы кітапты айтпайды? Бүкіл халықты оқып отырған кітапты. Біздің болашағымыз құртып отыр ғой олар. Кітаптың сауатсыздығы. Мұғалімдер жылайды. Жақында ғана мен өзім бір статья жазып сайтқа. Бір мұғалім айтады, химиядан беретін. Ой, Сәке, мен өзім баяғы жаңағы формуласына қарап, өзім мына тақырып мен келген айыратын тақырыптар бар дейді, жаңа оқулықтарда дейді. Сонша сауатсыздығы. Осындай өсуге бола ма екен? Мен енді ол жағын. Бірақ мынау білім салады, біздің мұғалімдеріміз мықты ғой. Мектептің мұғалімдері өте өлермен жанкешті мықты. Өзімде бауырларым мектепте істейді. Соларға қарап білем. Тіптен той-томалаққа барып уақыт жоқ олардың. Мектеп тексеріс, ана кітаптер, мынандай кітаптерден таң атқанша тексеріп отырады. Мысалы да жаның ашиды. Сол негізі көбінесе жалақылар соған татымайды. Бірақ олардың еңбегі зор. Тұз, тері тұз дегенде солар негізі былайша қарап тұрсаң. Өйткені біздер дегенмен де мысалы сахнаға шығады, көрерменнің қол шапалағын көреді, олардың қолпаштауын көреді, гүлін алады. Сол бір сенің мынау екі ай, үш ай төккен теріңнің бір алғысы, рахметін аласың, ризашылығын көрерменнен. Мұғалім байғысқа ол да жоқ қой. Қайта ата-аналар келіп қазір бір не деген, баяғыда біз мұғалімді көрсек ана ол жерден қашушы едік айналып. Қазіргі ата-аналар келеді дікілдеп тура туып алған баласындай төбесінен төмен қарай әйтеуір терісін сыпырып жатады ғой. Мен осы қарсымын негізі. Осы мұғалімдердің абыройын көтеру керек. Мұғалім ұстаз, ұста, ұста, ұста мықты болмай, туындайтын дүние мықты болмайды. Білімді нәр беруші ол ұстаз. Ұстаз қадірлі болмай, шәкірттің оған деген құрметі болмайды. А ұстазды қоғам мен үкімет қадірлеген кезде біздің ұстазға қарап алатын үлгіміз ұлғаяды, тереңдейді, биіктейді. Сонда мен біздің қоғамда қазір ұстаздардың статусын жоғарылату керек деп ойлаймын, биіктету керек деп ойлаймын. Ол дұрыс негізінде ол ойыңыз. Сосын тағы бір мен анандай сұрақ туындап тұр. Қазір театрға адамдардың ағылуы жақсы ма? Көрермендер көп па? Ағылуы керемет деп айтсам енді ол өтірік қой, өйткені ол өзіңізге барып жүрсіз, келіп жүрсіз дегендей. Көрерменсіз емес. Көрермен келеді. Мынау ағылып жатыр деп айта алмаймын. Ол біздің әлде болса қоғамның, қазақтардың театр мәдениетіне, мәдениетін бойына сіңірмегендігінен, ол бір театрдың қойылымдарының осалдығынан, немесе әртістердің ашар ойнайтындығынан емес. Біздің қазақ көрерменнің санасында, парасатында театр деген өнердің қалыптаспауы.
сондықтан деп ойлаймын. Енді біз, менімше, қазіргі уақытта соңғы кезде, қашанда, мысалы, Европа елдерінде санға емес, сапаға қарайды. Бізге Станиславский жүйесін айтады, 500 көрерменнің ішінен 5-еуі сен түсініп кетсе, демек сенің өлмегенің деп. Сондықтан көрермен 500 орындық, негізі мынау Европа елдерінде әрі кетсе 250, не болмаса 150-ден театр көрермен залы. Өткені 100 адам келіп, нақтылы сон жан тәнімен көретін, өнер сүйетін театр, театрал 100 адам ғана келу керек. Әрі кетсе 200 адам келу керек. Артығының қажеті жоқ. Сол 200 адам өзжан жақтан өзжан танымен келіп көр, соны түйсігіп, содан ләзәт алып, ой түйіп кетсе, демек ол өнер өзінің миссиясын орындады деген сөз. Ал бізде мынау көрермен залдары 500 мың қып салады театрларда, біздікі де 500 орын. Ол күнде-күнде 500 орын адам қақтан келе берсің. Иә. Жартысына дейін толады болмас. 50 адам келсе де ол көрермен. Сол 50 адам мұқият тыңдап, ананы саралап, сараптап кетсе, демек ол сол күнгі көрерменге әртістің еңбегін зая кетпеген деген сөз. Біз сол саннан гөрі сапаға көшетін кезеңге келдік. Біз санына қарамауымыз керек. Бізді өнер деп, театр деп, өзі еркімен, ырқымен келген көрерменге қызмет етуді біз қалыпқа енгізуіміз керек. Енді халықтарды өзіңіздің ойыңызша қалай түсіндірме жұмыстар жүргізу керек болған? Мысалы, біздің жаңа қазақ деп айтты, сол қазақ халқы жаңа театрды қатты бағаламайды. Оны жаңа Европаға барсаңыз кез келген театрды қарапайым деп айтпай-ақ қояйын, ол жерде жаңағы ұлы тұлғалары да, жаңа мемлекеттің басшылары да келіп отырып, театрға келіп, өзі жаңа рахаттанып, бір әсерде отырады. Бізде мен байқаймын, ондай бізде жоқ. Бізде тек көбінесе байқайтын жаңа студенттерді ағылдырамыз. Мектеп оқушыларын ағылдырамыз, сонымен зал толтырғанда әрекет жасаймыз. Ойбай, біздің басшыларымыз жинасын артылмайды ғой. Уақытың бәрі жинасын кетеді. Уақытың бәрі жинасын кетеді. Хоббишыларға кезде сүрлік. Аяйым соларды. Сүрлікі әйтеуір үйлерді білмеймін, түн ішінде баратын шығар. Бізде не көп жинас көп қой. Әлігі, не дейді? Не дейді әлігі? Күлтөбеде күнде той дегенде күнде жиын күнде той деп күлтөбемізді күнде жиын күнде той ғой әйтеуір жиналсан артылмайды. Әйтпесе мысалы қараңыз, мына Прибалтикада бір маусым ашылардың алдында репертуар шығады число күндерімен айлармен, сол үш күннің ішінде сатылып кетеді екен. Маусымыңыз сіздің 6-7 ай үш күнде жоқ болады. Мысалы, мына Мәскеудің өзіне, мысалы, премьераның сыбысы шыққанын алдын ала сатылып кетеді. Премьера күні сіз театрға билет алуға бармай қойыңызға болады. Тек қана жаңағы аяқ астынан бір жаққа кететіндер билетін өткізетін болмаса, онда билет қалмайды. Неге? Өйткені ол жақта театралдар қалыптасқан. А енді бізде былай қалай, біздің қазақ сөзін біздің Шымкент не? Бізде сенбі, жексенбі деген жоқ қой, бізде 7 күнде той, Құдайға шүкір. Дүйсенбі күні, өз басым дүйсенбі күні, мысалы бүгін тойға барам. Бүгін күн дүйсенбі. Сол ғой енді. Той жасырдың жауап қоймыз. Дүйсенбі мен жексенбінің арасы бізде түсте бесік саларға барсаң, кешке тойға барасың, мәселен. Енді қазір сіздерді басшылыға ауысты ғой, биыл ауысты, қателеспесем, осы жаңа басшылық бір интервьюінде жаңа бір өзгерістер алып келдім. Жаңа бір бастамалар болады деген еді. Қазір іс қалай болып жатыр жалпы? Енді баяғыда бір молда дем сала салып, түшкіре салып жазылдың ба деген екен. Соқсап, келген бастық, келген үш ай болды ғой енді. Оның келген адамнан бірдеңе талап ету әлі жөнсіз де шығар. Бір белгілер байқалмай ма? Белгілер болғанда оның белгісі не болады? Міне, кеше 15-16 премьера өтті, егер белгі де болатын болсақ. Оған біз жаңағы Алматы Мүсірепов театрынан бір жас режиссерді шақырттық. Сонымен жаңа премьерамыз енді басталды мінекей, Құда қаласа. Бұл негізі бізде мына көбінесе журналистер түсінбей қалады, жыл көлемінде деп ойлайды. Бізде маусымнан маусымға жүреді. Мысалы, 2019 жыл деп қарайтын болса, сіздерше 2019-дан бері ақпан айында мысалы Гамлет болды премьерасы, а көктемде апрель айында бізде Шырмауық болды. Апрельдің аяғы, майдың басында Шырмауықтың премьерасы болды. Бұл енді үшінші, демек жыл көлемінде. Бұл үшінші, оның арасы тағы да бір студент жастардың спектаклі болды. Сонымен бұл төртінші болып тұр.
енді жаңашыл шыкен тағы да қойылады. Демек, жылда негізі 5 спектакл қойып бізде жоспарлы болады. Сол 5 спектаклды жоспарлы түрде атқарып жатырмыз. Енді Құдай қаласа келген, жаңадан келген директорымыз Қарғабаев, енді ол өзін іс жүзінде көрсетер, Құдай қаласа алда қойып, дәлелдейді деп үміттенеміз. Көрсетемін деп жүргенде басқа басшы келіп қалмай ма дегенім ғой. Енді ол енді Құдай-ау, бүгін жатқан кезде баяғыда әкешілеріміз жатар кезде құптанан кейін, е Аллам, жаным өзің қолыңда таңды ертеңгі күнді көрсетсең де көрсетпесін, ерік сенің қолыңда деп жатады екен ғой. Ертеңгі күніміз әлігі баяғыда біз ана 5 жылға жоспар жасау жеді ғой Совет өкіметі кезінде. Соны соғамыз қалыптасқанбыз ғой. Сонда маған алғашқы тәуелсіздік болған кезде Түркияның бір азаматы, үлкен ғалым кісі, сіздерде қазақ жоспарлайсыздар деп жаңағыда айтады да, сіз қайдан білесіз үш айдан кейін не болатын дейді. Мен жаңа театрда ол кезде жоспарлаймын ғой, Түркістан театрының басшысы жүрген кезімде жарты жылға бір жылға былай жоспарлар жасаймын. Сол кезде қарап отырып, сіз қайдан білесіз жарты жылда не болатынын, қалай сіз қойдыңыз? Мен айтпаймын ба, жаңа Түркияға баратын спектакльді мынандай қайдан білесіз дейді. Мен айтамын, неге білмеймін, білемін деймін ғой. Сол кезде қызық екенбіз, өзім айтады, күледі. Бүгінгі сол кезде сол оны не деген кәдімгі аяттар екен сүредегі. Кейін өзім Құранды зерттеген кезде қарасам, бүгінгі күн бар, ертеңгі күн, бүгінгі күн бар, кешегі күн өлі, алдағы күн жұмбақ деді, жай жемеп қоя салды. Сосын ойладым, мен мына капиталист не деп отыр дедім. Сөйтсем кейін өзім мына Қожа Ахметті зерттеген кезде, пьеса жазған кезде, кейін осы діни тақырыпқа пьесалар жазған кезде Құранды зерттедім ғой. Сол кезде қарасам, ол кәдімгі аят, қарап тұрсаңыз, бүгінгі күн бар, мен сіз екеуміз интервью алысып отырмыз. Ертең күн сіз қайда жүресіз, мен қайда жүрем, бір Алланың қолында. Ол құпия, өйткені ертең күніміз білмейміз. Аман есен, иншалла жарық күнді көруге жазсын. Сондықтан енді ол бастық ауыса ма, ауыспай ма, бір Алланың қолында. Енді жаңадан келді ғой, біраз жұмыс істесін де енді. Кетуіне келген адам келгеннен кеткені жылдан болмайды, сол театрды көтерсін, өсірсін, шығармашылық биіктікке жетелесін. Жас қой. Рахмет Сая апай, мына сіздің бағдарламамыз тамамдап қалды, соңына келіп қалды. Енді бізге бүгін келіп мынандай қызықты сұхбат бергеніңіз үшін сізге алғысым шексіз. Құрметті көрермендермен сіздерге таныстырып өтейін. Бүгін бізде қонақта Жұматшанин атындағы Академиялық қазақ драма театрының әдебиет бөлімінің меңгерушісі драматург Сая Қасымбек. Егер көрермендерге бір ауыз айтар сөзіңіз болса, мархабат. Енді театрда істейтін болғандықтан көрерменге не айтуыма болады? Атам қазақ айтады ғой, тыңдаушысы болмаса сөз жетім, ақу қазы болмаса көл жетім дейді. Оған үшінші тіркесті қосуға болады. Көрермені болмаса театр жетім, театр сіздерге қызмет етеді. Бабалардан қалған асыл маржан сөздерімізді жоғалтып алмай, моншақтай тізіп, көз алдарыңызда кейіпкерлерді тірілтіп, бір жанын алып, мың жанын сахнаға салатын әртістеріміздің еңбегін тамашалауға біздің театрымызға, Шанин театрына келіңіздер, сіздерді күтеміз. Біздің де бір тілек, жаңа Атырауға бүгін шыққалы жатқан әртістер жеңіспен оралсын деп тілейміз. Әумин. Құрметті көрермендер, біздің бағдарлама тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.